180 миллион Қытайдың оқушысы осы соңғы семестр 3-4 ай толыққанды қашықтан оқыту жүйесінің арқасында оқып шықты. Қазір Совет одағының деңгейіне дейін де жете алмай жүрміз. Неліктен біз қанша ақша шығарып шетелде оқытамыз? Қалай, неліктен олар қайтып келеді жұмыссыз жүреді? Білім саласын қанша жылда өзгерте аламыз? Мына Назарбаев университеттің өзі дәл сондай қиын жағдайға ұшырайды. Қазақ СССР дейді ме, астапыралла, әлеуметтік астапыралла. Карантин біздің білім жүйесінде көп кемшіліктерді ашып берді, көрсетіп берді. Курьер қазір ең жақсы қызметкер. Соларды бәрі іздейді. Цифрлық сауаттылық деген пәле шығып жатыр сахнаға. Бізде педагогика мамандығына жастар қызықпайды. Толыққанды онлайн платформа қажет. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, назарларыңызда Желмая жобасы, сіздермен бірге мен Задырбай. Бүгін біз саясаттанушы, білім беру саласының сарапшысы Саясат Нұрбекпен сұхбаттасамыз. Қазір біз Саясат мырзаға қарай бара жатырмыз. Саясат, қош келдіңіз бағдарламамызға. Рахмет, үлкен шақырғандарыңызға. Жұмысыңыз өте қауырт сияқты, тіпті сізді осы түсірілімге арнайы шақырып, әрең уақыт таптық сізбен сұхбаттасуға. Енді біз дайынбыз ғой, бірақ сіздің тым мынау қазір карантинде онлайн конференцияларыңыз, жиналыстарыңыз көбейіп кеткен сияқты, солай ма? Дәл солай. Біріншіден, екіншіден қазіргі таңда мына біздің жаңа мамандықтар атлас жобамыз ең қызу сондай өзінің кезеңіне кіріп жатыр. Мына карантиннің кеселінен біз 3 ай жоғалтып алдық. Сол 3 айды қазір қайтаруға сарапшыларды, сосын сарапшылар қазір демалысқа шығып кетеді. Сондықтан осы 1-2 айда біз өте тығыз жұмыс. Күнде менде бір 15 шақты, 16 шақты кездесу, онлайн бәрі. Ең қызығы мына онлайн кездесулер қазір уақытты көбірек алатын болды, шыны керек. Түсінікті, енді қуып жетесіздер деп сенеміз. Алла жазсын. Әрине, қай уақытта сізге хабарласақ та жиналыстамын деп. Сондықтан енді еңбегіңіздің жемісін көретін күн алыс емес деген үміттеміз. Енді өзіңіз жиі шетелге барып жүрсіз, көріп жүрсіз, зерттеп жүрсіз, танып жүрсіз. Қай елдің білім реформасы сіздің көңіліңізден шығады? Әңгімені осыдан бастайықшы. Көп Финляндия білім, әсіресе орта білім жүйесі туралы айтып жүремін. Бұлай жалпы ол Финляндия соңғы 30 жылда алғы қатарларда бестіктен түспейді. Ең бұлай жоғары бестіктен жоғары деңгейдегі орта білім жүйелерінің бестігінен түспейді. Неге десеңіз, жалпы алған модельдері, қабылдаған модельдері 70-80 жылдары өте сондай керекті, қызық модель, тұрақты, эгалитарлық модель дейді, яғни бір тұтас, бір келкі, бір деңгейді ұстап тұр. Кез келген мектеп, кез келген орта білім ұйымы бір деңгейде бір сапаны ұстап тұрады. Олар яғни біз секілді немесе басқа елдер секілді элитарлық модель, яғни арнайы мектептер, лицей, гимназия олай бөлмейді. Бір келкі, бір тұтас мектептер. Қызығы Совет одағындағы дәл сондай модельмен жұмыс істеген негізі. Яғни бір тұтас. Яғни неліктен бұл модельдің артықшылықтары бір жақсы жері дарынды баланың ашылуына тікелей себеп болатын негізгі 3 нәрсе. Бірінші нәрсе жақсы, мықты ұстаз. Сол баланың дарынын көріп алып, оған көмектесіп, аяққа тұрғызып, түрткі беріп, сондай бір әлпештеп көтеретін. Екінші жақсы, мықты оқулық. Және үшінші нәрсе ол сол мектептегі әдістеме, яғни бағалау жүйесі, баға беру жүйесі. Яғни неге десеңіз, бізде өкінішке орай қазір мынандай бір жаман нәрсе қалыптасты Қазақстан орта білімде, ол сапаның пайыз деген пәле. Яғни ұстаз қазіргі таңда бізде 50-60%-дан астам жақсы бағалармен оқыту керек. Сапаны ұстап тұру керек. Бірақ бұл өкінішке орай не істейді? 3-ке оқитын баланы 4 қойып шығарады, 4-ке оқитын баланы 5 қойып шығарады, 2 оқитын балаларды 3 қойып шығарады да, сондықтан сапа түсіп қалады керісінше. Сондықтан фин орта білім моделінде осы 3 нәрсе қамтамасыз етілген. Кез келген мектепте бір деңгейде сапаны ұстап тұрады. Мықты ұстаздар ең кішкентай мектепте де бар, ең мықты қаланың мектептерінде бар. Оқулықтар бір келкі, бір сапалы, жабдықталу деңгейі, жабдықтау деңгейі, яғни инфрақұрылым бір сатыда. Карантин қанша уақытқа созылатыны белгісіз. Күзде тағы бір үлкен толқыны болады деген болжамдар айтылып жатыр. Көп оқу орындары, жоғарғы оқу орындары күзде студенттерге келмей-ақ қойыңдар, қашықтан оқимыз деп жатыр екен.
Қалай ойлайсыз, жалпы біз енді карантин біздің білім жүйесінде көп кемшіліктерді ашып берді ғой, көрсетіп берді. Күзде де осылай сабақ беретін болса, бұл біздің білім жүйемізге үлкен бір кері әсерін тигізбей ме? Тигізді де. Мына қараңызшы, біз енді соңғы семестр, соңғы 90 бізде былай қарасаңыз, енді оны өлшеуге де қиын. Қанша балалар толыққанды қатысты мына қашықтан оқыту жүйесіне. Қазір көп ұстаздар соны түсініп жатыр. Неге десеңіз, мына бір жағынан білім министрлігі өзінің қолынан келгенше жүйені ұйымдастырды, мына теледидардан дәрістерді жазылып оқытты. Бірақ толыққанды қаншалықты біздің балаларымыз сапалы білім ала білді осы. Оны өлшеуге де қиын. Неге десеңіз, ана экранның ар жағында бала өзі қарап отыр ма сабақтарды, ата-анасы жанында отырып, немесе ата-аналар жасаған үй жұмысы ма, бұл ата-аналардың деңгейі ме, балалардың деңгейі ме, түсініксіз. Неге десеңіз, толыққанды қашықтан оқыту және онлайн платформамыз жоқ Қазақстанда. Яғни бала кіріп, тіркеліп, оның білім деңгейін реттейтін, өлшейтін платформа, құралдар толыққанды жоқ қазіргі таңда. Оларды мына жаздың ішінде даярлауға болады ма? Өкінішке орай жоқ. Ол да біраз уақыт алады. Ондай толыққанды платформаларды жасау бірнеше жыл алуы мүмкін. Қазіргі таңда мына мысалы Google, Microsoft, ең дүниежүзінің алпауыт, ең үлкен компаниялар, IT компаниялары қазір осы мәселені түсініп, қазір үлкен сондай миллиардтаған ақшаларды құйып жасап жатыр ондай платформаларда. Бірақ оларда биыл шықпау мүмкін. Сондықтан келесі мысалы семестр, жаңа оқу жылын келесі қыркүйектен, осы қыркүйектен басталғанда, оны да қашықтан оқытуға бастасақ, біз тағы да бір 90, былай қарасаңыз 2-90 зиян келтіруіміз мүмкін білім сапасына. Сондықтан енді меніңше тез шешім, былай бір күнде, бір сәтте шешілетін бір шешім табылмауымыз мүмкін. Бұл сондай жүйелі бір жұмыс, отырып, оны шешуіміз керек, бір шешімді табуымыз керек. Бірақ бір енді әділетті болу керек, әділетті сөйлеу үшін дүниежүзінде бірде-бір мемлекет ондайға дайын болған жоқ. Не Ресейде, ақш-та, Европада, Ұлыбританияның өзі ешкім. Бір ғана дайын мемлекет, ол Қытай мемлекеті. 180 миллион Қытайдың оқушысы осы соңғы семестр 3-4 ай толыққанды қашықтан оқыту жүйесінің арқасында оқып шықты. Бірақ Қытайда енді білесіздер, сұмдық үлкен ресурстары бар. 7,5 мың серверларды жарты айдың ішінде ашып, толықтырып, бүкіл Қытайдың қалаларында жабдықтап, бүкіл үлкен корпорацияларды осы іске қосып, Huawei, ZTE, Alibaba, Tencent бәрін басын қосып, бұлай ұлттық сондай үлкен мәселені шешті олар бір айдың ішінде. Бізде өкінішке орай ондай ресурс жоқ, ондай қазіргі капитал да жоқ, ондай техникалық қабілет те жоқ, былай қарасаңыз. Сондықтан біз енді қазір отырып ойластыруымыз керек. Келесі бұл жарайды, биыл келесі оқу жылы осылай өтсе де, келесі 3-5 жылда біз осы мәселені қалай қолға аламыз, қалай шешеміз. Карантин біткенімен бұл мәселе... Неге десеңіз, карантин енді қарасаңыз, осындай эпидемиялар, осындай індеттер енді бізбен уақытша емес, тұрақты түрде қалатын деген бір болжам бар. Көп сарапшылар соған келіседі. Енді әр 2-3 жыл сайын осылай қайталана береді деген бір үлкен болжам бар. Және де қарасаңыздар, соңғы 20 жылда негізінде осындай індеттер әр 4-5 жыл сайын қайталанып тұрған. Есіңізде болса, шошқа грипп шықты, сосын құс гриппі шықты, сосын сарс деген бәле шықты, атипикалық пневмония. Соңғы 20 жылда әр 4-5 жыл сайын қайталанып жатқан жағдай. Бірақ бұл бірінші рет пандемия, яғни бүкіл дүние жүзінде таралып кеткен бір сондай бір құбылысқа айналды. Сондықтан бұл бізбен енді қалатын болады. Біз алдын ала қазірдің өзінен дайындалуға тиіспіз. Жастармен көп кездесесіз. Қандай мамандық таңдасақ болады, қандай мамандық таңдауға кеңес бересіз деген сұрақтар жиі қоятын шығар. Сондай жастарға қандай бағыт-бағдар бересіз, қайда қарай жол сілтейсіз? Біріншіден мен 5 негізгі саланы айтқым келеді. Қазір мына жаңа мамандықтар атылысы барысында біз енді ақырындап келесі 5-10 жылдықта қандай мамандықтарға тапшылық өседі, қандай тапшылық болады, қалыптасады, қандай мамандықтарға сұраныс өседі, немесе азаяды, немесе мүлдем жойылып кетуі мүмкін мамандықтарды қазір айқындап жатырмыз. 5 саланы айтып кеткім келеді. Бірінші, қазіргі таңда ақпараттандыру, цифрлық технологияларға көшу бүкіл салаларға қатты әсер етіп жатыр. Сондықтан осы салада ақпараттық технологиялар,
әсіресе ақпаратпен жұмыс істеу, ақпарат сақтау, реттеу, сараптау, бизнес аналитика, дата инженерлер, дата сайенс деген, яғни бүкіл ақпараттармен жұмыс істеу, осы салада үлкен сұраныс болады, келесі 5-10 жылда үлкен тапшылық болады. Мына серверлерді жоспарлау, қазір бізде серверлер жетіспей жатыр, мысалы, соларда ол арнайы өзінің архитектурасы бар, оны жоспарлайтын мамандар бар. И телекоммуникация саласындағы инженерлерге өте үлкен сұраныс болады, тапшылық болады. Серверлік, телекоммуникациялық инфрақұрылым Қазақстанда жетіспей жатыр қазір. Оны көрсетті, мысалы, үзіліп жатыр, байланыстың сапасы түсіп жатыр. Ол үлкен тапшылық болады. Екінші үлкен сала ауыл шаруашылық саласы. Ауыл шаруашылық қазір үлкен инвестициялар тартуда. Неге десеңіз, біріншіден адамдардың саны тез өсіп келе жатыр. Қазір 8 миллиардтан тақып қалды. 8 миллиард дүние жүзіндегі халықтың саны. Екіншіден, қазіргі таңда мына карантиннің арқасында мына жаһандану процестері кішкене тоқтап қалды да. Қазір аймақ экономикалық аймақтарға бөлініп тастады. Сондықтан қазір мына экономикалық аймақтарды бұрын, мысалы, Қытай адамдар көп банандарды Филиппинден әкеледі, Эквадордан әкеледі, бірақ қазір мына бұзылып кеткен жағдайда ол экономикалық байланыстары. Онда өз өңірде шығарылатын өнімдерге көбінесе басымдық береді. Сондықтан сұраныс өседі. Ауыл шаруашылық потенциалы өте жоғары. Пандемия бір нәрсеге көзімізді жеткізді. Бізде вирусолог, эпидемиолог, сосын мына бұқарлық денсаулық сақтау мамандары өте аз екен, үлкен тапшылық бар екен. Қазір бүкіл дүние жүзінде осындай мамандарға келесі 5-10 жылда үлкен басымдық беріледі, үлкен мемлекеттік тапсырыстар беріледі, жаңадан кадрлар даярланады көптеген. Және де соңғы нәрсе ұстаздық. Мына қараңызшы, мына қашықтан оқыту модельдеріне көп елдер қазір көшіп жатыр. Осы жерде үлкен тапшылық болады. Әсіресе онлайн оқытудың мазмұнын даярлайтын мамандар өте аз бізде. Бізде қашықтан оқыту мазмұны мүлдем басқа әдістемелермен берілу керек. Қазір мына геймификация деген бір пәле шығып жатыр. Яғни кез келген оқу мазмұнын ойынға айналдыру, ойын арқылы беру. Осы салада мамандар өте аз бізде. Мысалы, игра практика деген пәле шығып жатыр, ойын арқылы жеткізу. Көп деген жаңа білім беру, оқыту әдістемелері шығып жатыр. Интервалды оқыту, микро оқыту. Осы салада да әдістемелік методологтар, әдістемемен айналысатын сарапшылар өте аз. Және соңғы нәрсе ол тасымалдау, логистика, тауарларды жеткізу. Неге десеңіз, қазіргі таңда мына экономикалық байланыстар бұзылып жатыр. Тауарларды бір қараңызшы, бүкіл бизнес қазір, бүкіл дүкендер, мейрамханалар, үлкен сауда орталықтар бір нәрсеге көз жетті. Мәссаған мынау жабық болған жағдайда мен банкрот болмауым үшін мен өз қызметтері мен өнімдерімді мына адамдарға жеткізу керекпін. Яғни біріншіден олар онлайн арқылы маған өздерінің заказдарын беріп, тапсырыстарын беріп, мен оны бәрін реттеп, сосын жеткізу керекпін. Және де менің жеткізу жылдамдығы менің бәсекеге қабілеттілігім екен. Қазір мынандай қысық жағдай, қазір мына Глова, Вольт тәрізді сұмдық үлкен сондай компаниялар кіріп жатыр біздің нарыққа жеткізу. Сонда ең қазір үлкен нарықта осы 2-3 айда тапшылыққа ие бір мамандық кім білесіздер? Курьер. Яғни сыпайы, адамдармен дұрыс сөйлесе алатын, тәртіпті, тез жеткізе алатын, жауапкершілігі мол курьер қазір ең жақсы қызметкер. Соларды бәрі іздейді, көрдіңіз бе? Сондықтан еңбек нарығы өзгеруде жалпы бір ғана кеңес бергім келеді біздің көрермендерімізге. Цифрлық сауаттылық деген пәле шығып жатыр сахнаға. Яғни қазіргі таңда цифрлық дүниеде, цифрлық ортамда өз өнімдерің, өз қызметтерің еңбек нарығына саталатын, ақша табалатын мамандар, олар тірі қалады, еңбек нарығында қалады. Ал енді қалай ащы, қалай естілсе де, қандай ащы шындық болса да, жан ашытатын. Мына блокпостарда өзіміздің тұрған қанша мыңдаған азаматтарымыз, оларға физикалық түрде жұмыс орындарына жетіп, физикалық дағдылармен жұмыс істеп, ақша табуға мүмкіндіктері ғана бар. Цифрлық сіз ортамға көше алмасаңыздар, цифрлық сауаттылығыңыз болмаса, келесі 5-10 жылда үлкен проблемалармен қарсыласасыз. Бұл сондай ащы шындық. Ойбай, мына менсінбей, немене сонда айтып жатыр ма? Блокпост жоқ, бұл сондай ақиқат қазіргі таңда.
Көп студенттеріміз, жастарымыз шетелде білім алып келеді. Келгеннен кейін, бірақ алып келген білімдеріне сай, көбісі мамандықтары бойынша жұмыс таба алмай жатады. Бұл проблема бар, және өте көп. Қалай ойлайсыз? Бұл проблеманың қандай шешу жолдары бар? Шешіле ме жалпы мәселелер? Негізінде бұл проблема білім беру жүйесіне де қатысты емес, ол оқушыларға қатысты емес, ол біздің экономиканың құрылымына қатысты. Неге десеңіз, ол мен өзім болашақта көп жыл басқардым ғой, дәл осы сұрақ мені қатты мазалаған. Неліктен біз қанша ақша шығарып шетелде оқытамыз, қалай неліктен олар қайтып келеді жұмыссыз жүреді? Негізгі себеп, бірнеше себептер бар, бірақ негізгі себеп олардың шетелде барып оқыған оқу бағдарламалары сол, мысалы, Ұлыбритания, Канада, ақш, Сингапур дамыған елдердің экономиканың талаптарына сәйкес негізделген оқу бағдарламасы. Яғни сол экономиканың күрделілігіне, сол экономиканың құрылымына, сол экономиканың талабына сай жасалған бағдарлама. Бірақ қана мысалмен түсіндірейін сізге. Бізде мысалы бір жігіт болған тұғын, болашақпен оқыған, ақшта өте сұмдық бір сондай жабық институт, арнайы институт, мына ядролық реакторларды жобалайтын конструктор. Өте сондай сирек кездесетін мамандық негізінде. Өте жақсы оқыды, сұмдық сондай жақсы жігіт. Қайтып келдік, Казатомпромға жұмысқа тұрды. Казатомпромға. Біз мақтанып, ойбай, мінекейіңіз тікелей өз мамандығы бойынша қайтып келді. Казатомпромда жұмыс істеп жатыр, орны тапты, кірпіш кетігін тапты дегендей. Өз мамандығы бойынша. Сосын ол кісі бір күн жазылып маған келді, айтты, Сәке дейді, мен туралы айтпаңызшы, мақтанбаңызшы. Неге ойбай? Мақтанбасқа? Айтады да, аға дейді, қараңызшы. Мен дейді, Казатомпромда бірде-бір жоспар жоқ, ядролық реакторларды жасауға, бірде-бір конструкторлық бюро жоқ. Ондай стратегиялық жоспар да жоқ негізінде. Казатомпром ол тек қана тау-кен, былай қарасаңыз, компаниясы өндірісі, уранды шығарады, сатады, бітті, концентратты. Ол оның ондай жоғары сатыға жетуге қазіргі таңда мүмкіндігі де жоқ, жоспар да жоқ. Сонда дейді, мен негізінде ақшта алған білімімді, дәрежемді бұл жерде қолдануға мүмкіндігім жоқ. Мен тек қана ағылшын тілін білгендіктен, мына өзімнің тақырыпты білгендіктен, мен соған бір вице-президенттің, басшының орынбасарының көмекшісі болып жұмыс істеп жүрмін. Ол шетелге барған аударам оған, конференцияға барғанда презентациялар дайындаймын. Яғни білім мына жерде керексіз. Неге десеңіз, ондай сұраныс жоқ. Сондықтан негізгі себеп ол жақта алынған жоғары деңгейлі, дәрежелі бағдарламалардың сұранысы шектеулі Қазақстанда. Біздің экономиканың құрылымымыз басқаша. Біз ондай, мысалы, биотехнология мен қазіргі таңда көресіздер, мына Назарбаев университеттің өзі дәл сондай қиын жағдайға ұшырайды. Назарбаев университетте жаңа бағдарламамен дайындалған түлектері Қазақстанда көп жағдайларда істей алмайды. Оның білімі керек жоқ бұл жерде. Ол сосын барып не шетелге кетеді, не күтеді. Онда бізге оның не қажеті бар? Ол жалғаса берсе қаншама түлектер? Бұл көрдіңіз бе? Бұл мына екі жақты қозғалыс қой. Білім беру жүйесі негізгі оның, әсіресе жоғары білім жүйесі. Оның негізгі мақсаты экономиканың сұраныстарына, талаптарына сай кадрларды қамтамасыз ету. Ал экономика, яғни даму, бізде инновациялық даму болмаса, үлкен-үлкен заводтар ашылмаса, үлкен-үлкен өнеркәсіптер ашылмаса, ондай сұраныс шектеулі болады. Мысалы, бізде бірде-бір ұшақ немесе тікұшақ жасайтын үлкен өндіріс болған жағдайда, онда конструкторларға да, инженерлерге де, материалдарды жасайтын адамдарға да, ойбай, неше түрлі жобалау, өндірістік жобалау, ондайларға сұраныс болушы еді. Онда ауыз толтырып, Назарбаев университеті оларға келіп, ойбай, мінекейіңіз біздің бағдарламамыз мынау, сіздерге мынандай кадр дайындап берейік, сізге мынандай кадр. Сондықтан бұл сұраныс, талап, сұраныс, тапсырыс, сұраныс қағидаты. Көрдіңіз бе? Бізде тапсырыс болмаған жағдайда ұсыныс әлсіз болады. Сондықтан білім беру жүйесін біз қатты сынға тартамыз кейде, бірақ негізгі білім беру жүйесі ол өзінен асыпты штекер алмайды ғой. Ол экономикаға негізделу керек. Мына қазір немесе ауыл шаруашылықта үлкен сондай сұраныс болған жағдайда, қазір мысалы Еркін Татишев деген кәсіпкеріміз Tyson Group деген ақштың үлкен заводымен бірігіп, үлкен 20 шақты ет комбинатын ашатын болады Қазақстанға. 2,5 миллиард үлкен инвестиция құйып. Осы кезде міне қараңызшы, технологтар, ойбай, неше түрлі лабораторияда жұмыс істейтін адамдар, сапасын бақылайтын адамдар сұраныс пайда болады.
Онда мына осындағы колледж бен жоғары оқу орындар бәрі жүгіріп соның артынан ойбай мынандай кадрдан деп берейік, мынандай кадрдан деп берейік. Яғни білім беру жүйесін түзетуін қаласақ, біз экономиканың басқа бір деңгейге шығуында түзетуіміз керек. Сонда мына тапсырыс пен сұраныс бір-бірін ұштастырып табылады. Бір тепе-теңдік болады да. Ал біз қараңызшы, бізде жоғары білім бар деп бір мықты-мықты жоғары оқу орындарын ашамыз, бірақ ең үлкен трагедия, біз қанша ақша шығарып, сондай арнайы жоғары деңгейлі жоғары оқу орындарын ашамыз, жоғары оқу мектептерді ашамыз. Бірақ ол мектептердің түлектері қайда барады, қайда кетеді, көбінесе шетелге кетеді. Сонда біз өзімізді ең былай соңғы ақшамызды шығарып, мықты сапалы бағдарламаларды жасап, шетелдік білім жүйелеріне жартылай фабрикат дайындаймыз да, былай қарасаңыз. Бұл ең сұмдық нәрсе, соны трагедиясы. Білім саласын қанша жылда өзгерте аламыз? Қандай модель құру керек жалпы алға қарай даму үшін? Өкінішке орай енді білім саласы ең баяу өзгеретін сала, оның нәтижелерін сіз кемінде 5-10 жылдан кейін ғана көре аласыз. Қазіргі жағдай алып қарайтын болсақ, 10 жыл бұрынғы еңбектің нәтижесі демексіз ғой сонда? Өкінішке орай қазіргі таңда мына білім сапасының түсуі ол соңғы 20-30 жылда жиналып қалған проблемалардың нәтижесі. 30 ең дамыған елдердің ұйымы, былай қарасаңыз, клубы, олар 2015 жылы үлкен реформаны бастаған тұғын. Білім 20-30 деген қазақи бір атын берген, білім 20-30. Яғни 15 жылдық реформа, қараңызшы, 15 жылдық, 2015 жылы бастады, нәтижелерін, есептерін 2030 жыл, 15 жылдан кейін ғана. Бұл реформаның басында 5 мемлекет тұр, яғни 5 мемлекет, сондықтан осы соңғы 5 жылда жиі сол елдерден естіп отырмыз біз хабарды. Әлеуметтік желілерге кірсеңіздер, ол Финляндия, Оңтүстік Корея, Сингапур, Ұлыбритания және Сингапур, Жапония. Міне осы 5 мемлекет. 5 мемлекет шығып, ең дамыған мемлекеттердің артында сондай өздеріне жауапкершілік алды. Біз өз мектеп және білім беру модельдерімізді түбегейлі өзгертуге тырысамыз. Эксперименталды түрде осы 15 жылдың ішінде өзгертеміз, сосын басқа елдерде біздің моделімізді алып өзгертуге. Яғни бұл 5 ел, міне қараңызшы, Жапония, ең дамыған елдердің қатарларында, Финляндия, Оңтүстік Корея, Ұлыбритания, Сингапур, біз өз білім беру модельдерімізбен үлкен эксперимент жасауға дайынбыз. Сондай жауапкершілік мойындаймыз деп алған 2015 жылы. Қазір міне келесі 10 жылда осы елдерде жалпы дүние жүзінде жаңа түбегейлі жаңа білім беру моделінің сонда үлкен ізденіс басталды, үлкен эксперимент жүзеге асырылып жатыр. Білім реформасыны қазірден біз ақырындап қолға алып, не сол басынан осыдан 5 жыл бастап кеткен сол инерцияны, сол бағытты біз қолдап, онда сол бағыттай түрге қалдыруымыз керек, не мүлдем бір басқа бағытқа көшуіміз керек. Жаңағы бәрі жаман деп айтады деп ойлайды, бірақ бәрі жаман емес. Бәрі жаман емес. Мысалы, жоғары білім деңгейінде қазіргі таңда соңғы 5 жылда автономия берілуге бастады. Яғни шыныменен де жоғары оқу орындар өздеріне бір бас бостандығы болу керек. Қалай ойлайсыз, жалпы біздің елімізде жоғары оқу орындарының арасында бәсекелестік бар ма? Толық бәсекелестік жоқ. Неге десеңіз, нарық принциптеріне көшпеген біздің білім беру жүйеміз. Мысалы, орта білімде тек қана 1%-ға да жетпейді жеке меншік мектептердің саны. Яғни 7,5 мың мектептердің ішінен 1%-ға да жетпейді жеке меншік мектептердің. Қалған бәрі мемлекеттік мектептер. Жоғары білімге келсеңіздер, мемлекеттік мектептер бар бізде, мемлекеттік университеттер, ұлттық университеттер және жеке меншік университеттер бар. Оларда көп сандары. Бірақ қарасаңыз, мемлекеттік тапсырыс көбінесе сол мемлекеттік вуздарға береді, мемлекеттік ұлттық университеттерге береді. Олар сол кепілді жыл сайын оларға берілетін қаржыландыруға үйреніп кеткен. Мысалы, сіз бірде-бір ұлттық үлкен ректордың көре алмайсыз. Ректорды ол барып, нарықпен кездесіп, нақты бір заводтардың басшыларымен, инженерлермен кездесіп, ойбай, сіздің мемлекеттік бағдарламаларымызды, біздің оқу бағдарламаларымызды сіздерге бейімдеп деген көре алмайсыз. Неге десеңіз, негізгі тапсырыс беруші біздің жоғары оқу орындарына әлі күнге дейін
не жекеменшік компаниялар емес, не өнеркәсіптер емес, не заводтар, фабрикалар емес, не кәсіпкерлер емес, кім? Мемлекет. Мемлекет ақшаны береді, қомақты, мемлекеттік тапсырысты таратады жоғары оқу орындарының арасында, өзі ректорларды тағайындайды, білім беру сапасында өзі бақылайды. Былай қарасаңыздар, бізде тапсырыс беруші де, тапсырыс алушы да, бақылаушы да ол мемлекет. Ол білім және ғылым министрлігі. Осындай үйлеспеушілік жағдайда білім сапасын көтеру, бәсекелестікті көтеру, жоғары оқу орындарының арасындағы толыққанды нарықтық бәсекелестікті бір деңгейге көтеру мүмкін емес. Мамандық таңдауда бал рөл ойнап кетеді. Балы жетсе барлығы экономист, заңгер болғысы келіп тұрады. Ал жетпей қалса, аз болып қалса, онда мұғалімдікке бара салам деген сондай бір түсінік қалыптасқан. Енді қалай ойлайсыз? Не болуы мүмкін? Енді бізде жаңа айтып жатырмыз ғой, енді жалақы көбейді, қызығушылық артуы мүмкін деп. Талаптар да күшейіп жатыр енді оқуға түсетін талапкерлерге. Қалай ойлайсыз, өзгерістер болуы мүмкін бе? Қазір болып жатыр өзгерістер. Қазір мысалы мына Асхат Қанатұлы Аймағамбетов деген өте мықты министр негізі. Мен өзім былай не емес, оны мақтап жіберіп, былай жағымпаз болуға дегендей. Шынымен енді неге десеңіз, сол білім жүйесінің ішінен шыққан, және де ең маңыздысы өзі ұстаз болған, педагог болған, және орта білімді жақсы біледі. Мысалы Финляндияда ең қиын қайда түсу, Жапонияда да ол педагогика, пединституттарға түсу. Ең жоғары бал соларда. Бірақ олар біледі, мен мына жерге түссем, менің жалақым да ең жоғары болады, мен ең былай абыройлы, мықты, сыйлы азаматта боламын. Яғни былай қарасаңыз, чемпиондар педагогикаға барады, қалғандары басқа мамандықтар бар. Бізде чемпиондар ешбір былай енді қалай ұстаздар кешірсін мені, қалай ренжісе де өкінішке орай былай енді қалай айтсам екен, топастар деп айтуға болмайды енді, бірақ қолынан боқ келмегендер де айтуға болмайды. Бірақ ең былай қарасаңыз теріс селекция, ең былай қиын жағы немен олар педагогикаға барады да. Сонда ең маңызды әлеуметтік функция балаларды оқыту, адами капиталдың сапасын көтеру, былай қарасаңыз ең төмен балдармен оққан балалардың қолында, азаматтардың қолында. Бұл өте жаман жағдай. Бұл сондықтан уақытымен бұл мынандай бір феноменға келеді. Ондай феномен бар ғылыми әдебиетте. Ол адами капиталдың сапасының регресс деген бір пәлесі бар. Яғни жақсы, жаман білген адам оқытса, онда жалпы білім сапасы түседі екен. Неге десеңіз, қандай мықты шәкірт болса да, оның деңгейін ұстаздың деңгейімен ұстап тұрады да. Ұстаз мықты болса, ол ана шәкірттің әлеуетін ашып көтеріп жібереді да оны басқа деңгейге. Ал ұстаздың деңгейі төмен болса, ол ана болған әлеуетті потенциалды түсіріп жүреді керісінше. Көрдіңіз бе? Сондықтан дамыған елдерде ең мықтылар, ең дарындылар ұстаздыққа барады. Неге десеңіз, сонда жалпы қоғамдағы адами капиталдың сапасы өсіп кетеді. Кім оқытады? Енді мысалы бір ғана мысал келтірейін, мына фильмдерде ана төбелес шабыс, атыс шабыс фильмдерде болады ғой. Бас кейіпкер жеңіліп қалады, жалмауыздан, сосын не істейді? Ұстаз іздейді. Солай ғой. Ана таудың басына шығып, бір мықты ұстазды табады, ойбай кешіріңіз, мастер дейді. Мен сіздің шәкіртіңіз болайыншы. Жоқ, мен шәкірттерді қабылдамаймын, пожалуйста деп сосын кіріп алады. Анау қысқа мерзімде оны оқытады. Неге десеңіз, ол қанша тәжірибесі бар, оның қанша жинаған өзінің несі бар, шеберлік, көрген түйгені, шеберлік деңгейі бар. Сол шеберлікті ана бірде қысқа уақытта ана шәкіртке береді. Ана шәкірт сұмдық бір басқа деңгейге шығып кетеді, таудан түседі, ана жалмауыздың бытшытын шығарады. Сосын бір сценарий ғой былай қарасаңыз. Сонда ең маңыздысы нені іздейді? Ұстазды іздейді. Ана тауға шығады да, ой, қайда ана ұстаз дегенде. Сол секілді ұстаз ол сондай бір тау секілді болу керек та. Мына бір түріктің, арабтарда жақсы бір сөз дейді. Ұстаз дейді тау секілді. Ал шәкірт сол таудың етегіндегі көл секілді дейді. Таудан не ағады, сол көлді жиналады дейді. Түсініп отырсыз ба? Яғни асқар тау ол ұстаздар болу керек та бізде, асқар таулар. Интеллигенция, зиялы қауым. Қараңызшы, тағы да бір алғы шарт, зиялы қауым бізде білім саласына үлесі шектеулі. Мысалы Израильде, қандай қызық мысал, Израильде Teach for Israel деген осыдан 10 жыл басталған бір үлкен сондай бастама, яғни Израиль үшін сабақ бер деген бастама. Сонда Израильдің ең мықты мына IT мамандары, үлкен компанияның басшылары
уақытымен тоқтатып өздерінің компанияларын мектептерге жай бір ұстаз ретінде кіріп, әлі күнге дейін көбісі сабақ беріп жатыр да, мектеп деңгейінде, даже университетте емес. Мына мысалы ең мықты IT компанияның басшысы өздерін тоқтатып тастады да, өздерін тапсырып, 50 жасынан кейін айтады, сонда ол идеологиялық, көрдіңіз бе, тағы да идеология айтады. Міне Израиль менің елім, мен Израильдің болашағын мықты болғанын қалаймын, сондықтан бұл менің жеке жауапкершілігім, мен келемін де сабақ беремін ұстаз ретінде. Кітап жазам, оқулық шығарам. Ал бізде мына дөкейлер енді көбіне ақшамен жабысылады да, мен мектеп аша салайын, мінекей сізге спонсорлық. Ол спонсорлықтың пайдасы бар әрине, бірақ көрдіңіз бе, мына жеке сондай мысалы мен жеке үлгісімен білімге деген білім деген ең бірінші басымдылық, ең бірінші сондай приоритет болғанын біз әлі көрсеткен жоқпыз, көрсете алмадық, көрдіңіз бе? Саясат, әңгімеңізге көп рахмет. Өте бір танымдық, сондай ақпараттық жақсы сұхбат болды. Алдағы уақытта жұмысыңызға табыс тілейміз. Шаршамаңыз. Рахмет үлкен. Құрметті көрермен, Желмая бағдарламасы осымен тамам. Бізді BAQ.kz ақпараттық порталдан тамашалап жүріңіздер. Және YouTube каналымызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.